Бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Қадірмен көрмен бүгін біздің студиямызда қонақта Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі, құрмет орденінің иегері, ойпырмай айта берсе көп екен, Гүлнар Даукенова әнші апайымыз студиямызға қош келдіңіз. Жағдайыңыз қалай? Құдайға шүкір, жақсы деп айтсам да болады. Былтырғы жыл сіз үшін ерекше жеміс толған екен. Қараңызшы, қаншама осы енді талай жылғы еңбектеріңіздің зейнетін көрген сияқтысыз. Осыған бір тоқталып өтсеңіз. Иә, рас айтасыз. Енді мен былтыр өзі 42 айында 25-інде өзімнің шығармашылық авторлық кешімді өткіздім. Ең бірінші ол енді әр өнер адамы үшін осы өзінің әлгі халықтың алдында не жасады, қандай дәрежеге жетті дегендей сол бір көрсететін бір уақыты болады. Енді қаншама жыл жинап тергенімді осы авторлық шығармашылық кешімде көрсеттім. Енді сонымен қатар енді еңбегімнің жемісі деп жатырсыз ғой жаңа. Құрмет орденінің иегері болдым. Сонымен қатар мына қазақ авторлық қоғам бар, сонда 2000-ға жуық авторлар бар, соның лауреаты атандым, алтын төс белгісі бар, үлкен құмақты ақшадай әлгі ақшадай бізге жерде сыйы бар, иә. Сонымен сондай бір шынымен де бір кереметтей жыл болды мен үшін. Мынау кейбір әртістер мысалға ән атақ жинап тезірек атақты болып кетсем екен, тезірек осындай даңқ сыйлықтарды алсам екен деп небәрі 35-40 жасқа жетпей жатып мысалға сондай сыйлықтарға ие болып жатады. Сіздер үшін бұл кеш алдым деп ойламайсыз ба осы сыйлықтарды? Жоқ, мен кеш алдым деп ойламаймын, өйткені мен енді бұл енді әлгі әсіре қызыл тез өңір дейді қазақта. Мен енді ойлаймын, оның бәрін еңбегінің арқасында, соның бәрін әлгі қазақта үлкен бір жақсы мақал бар. Халыққа құлша қызмет етсең, ханша көтеріп алады деген сол сөзді мен ұстанамын мақалды. Өйткені мен енді музыка мектебінде оқыдым, музыка училищесін 5 жыл консерватория оқыдым, 25 жыл Құрман қазақ оркестрінде істедім. Әлі күнге дейін енді тынбай қызмет жасаймыз. Осы бір күннен екінші күнге, бір күн мысалы әлгі ән жазсаң, ертесінде күйімді ойнайсың, бүрсігінде бір жерге кешке шақырады, не болмаса концертке шақырады дегенде сондай тіршілікте өсіп жүріп жатырмын. Біздің алда бір ағамыз бар, сол кісінің бір айтатыны бар еді, өз айналдырған 7 ақ нота оның өзін 12 жыл оқисыңдар деп. Мысалға бір музыкалық білімді алу үшін жаңа айттыңыз ғой, музыкалық мектепте оқисыз, училище, ар жағында консерватория бар. Енді 25 жыл оқырма, сондай қарасаңыз 12 жыл емес, 40 жылдай оқыған тұра келеді, өйткені оқу үшін айтамын да, оқу үшін соншама уақыт кетіп жатады, ол көп емес па? Енді ол бір жағынан дұрыс деп ойлаймын. Ол тек қана әлгі өнерде талант, қазір енді талант біз деп талай шығып жатқан адамдар бар ғой, бірақ білімсіз, оқусыз ештеңе болмайды. Әсіресе өнер адамына жан жақты болу үшін көп нәрсені оқу керек, үйрену керек. Енді біз сонау Америкадан бастап талай жерді көрдік, әлгі көп оқығаннан сұрама, көп көргеннен сұра деп жатады кей кезде. Сондықтан да талай жерді көрдік. Енді мына Қазақстанның бармаған жерім жоқ деп айтсам, енді артық айтпаған болады енді. Осы облыстарының бәрін неше реттен аралап, тіпті кей кездерде айтып жатады, сіз осы облыстарды айтамын ғой, мен мысалы аудандарын айтып жатамыз, бәрінде болып, бәріне дерлік болдым деп айтамын. Енді оның өзі де сол шыңдайды өнер адамын. Көрген сайын адам ойланады. Сол қалай енді мысалы менің ең бірінші туындымның өзі, өзім домбырашы болғандықтан жасай бер Қазақстан деген күйім. Ол енді бүкіл қазір мына Құрманғазы оркестрі, отырар саз оркестрі, бүкіл осы Қазақстанда бар оркестрлер орындайды. Енді ойнаған ол. Иә, Қазақ радиосының мысалы бет ашарына айналды. Талай үлкен үлкен концерттерде сол күйіммен ашып жатады. Сол күйге би қойылған салтанат би ансамблі билейді. Сондай сондай көптеген енді одан бері енді қаншама әндерім бар, енді сағындым сағым жылдар, шыңдағы шынарым-ай, қош енді қош бол күрең күз, қайран уақыт, аппақ қарлар деген халықтың көңілінен шыққан, жүрегінен орын тапқан әндер деп айтсам, енді халықтың сол бағасын алған әндер деп айтар едім. Иә, мысалға енді Мәдина апамыз арқылы сіздің көп әндеріңіз танымал болды, иә. Ал қазір жастар арасында сіздің әніңізді сұрап іздеп келушілер бар ма? Енді жастар бар, ол мен деңгейлеріне қараймын. Мысалы жігіттер тобы күрең күз әнін орындайық бізге ұнайды деді. Қазір бірнеше жыл болды, өзім рұқсат беріп, тіпті әлгі студияда жазылған кезде қастарында болып
сөздерін дұрыс болсын деп қадағалаймын мен. Нотасынан бір қате кетпесе екен деп қадағалаймын. Соның арқасында өте жақсы шықты деп айтам. Жігіттер топ орындап жүр. Сонымен қатар енді Тамара Асар жастардан, Малика деген жаңадан шығып жүрген енді жас буын дейміз. Оның енді өте жас қой. Еркін Мәулен мысалы мен сағындым сағым жылдарын айтып жүр. Кім Нұржан Қалжан Ерке деген қызбен айтып шықты. Сонымен қатар мына осы өнерде жүрген жұлдыздар сонау Нұрғали ағадан бастап Роза Рымбаева, Мақпал Жүнісова, енді Лидия Кәден апайымызға Түнгі таңға деген ән жазып бердім. Сол кісінің тікелей сұрауы бойынша. Осы артымнан қалмай, сен қашан жазасың, қайда, таңғы қайда деп жүріп, шынымен бәр нәрсеге бір себеп болады. Содан сол әнді осы дүниеге келді. Отбасыңыз жайлы айтып берсеңіз. Енді отбасым жайлы менің жолдасым Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, әнші композитор Донеділ Қажымов. Енді әлгі бір үйде екеміз Донеділдің творчествосы бар. Менің өзім шығармашылығым бар дегендей, әйтсе де енді бір-біріміз тыңдап, жаңа ән туса бір-бірімізге тыңдатып, қалай болды, қалай естілет дегендей, енді ол біріншіден осы ән шыққан кезде тыңдарман. Кімге тыңдатсам деп тұрасың да бірінші қалай болды екен деп. Сондай сонымен қатар енді біз жолдасым Қадыр Мырзалы фондының директоры. Мен сол 25 адамнан құралған сол қоғамдық қордың соның мен де бір мүшесімін. Құрылтайшыларым бірімін. Рахмет. Өкінішке қарай бізге берілген уақыт тәмамдалды. Көпшілікке білдірер ниеттілігіңіз болса. Енді біз осы мен Алматыны өте жақсы көрем. Осы қай жерге бармайын, екі күннен кейін Алматыға кетсем деп тұрамын. Иә, асығып тұрамын. Өйткені ол табиғаты шығар, өзінің бір жылы климаты шығар, жылы да сосын кейін сондай бір шуақты, бір кереметті өзіме соның жаныма жақын. Сондықтан да қай жерге бармайын, осы бірінші Алматыға асығып тұрамын. Енді Алматыда енді бала жасымнан осындамын ғой, сондықтан да болар деп ойлаймын. Енді ең көп тұрған жерім осы, тіпті туған жерімде де ондай тұрған емеспін. Сондықтан да сосын күннен күнге өсіп келе жатқан Алматымызға қуанамыз. Қай қашанда осы бір жақсы бір нәрсе салынып жатса, соған осы Донеділ екеміз балаша қуанамыз. Шіркін, мынау жақсы болған екен, мынандай жер салынып жатыр екен деп. Ал сондықтан да енді алматылық болғаннан кейін бүкіл осы алматылықтардың бәріне осы тек қана жақсылық тілеймін. Атар таңдарыңыз тек қана қуаныш пен бақытқа толы болсын деймін. Енді еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Өткен жыл жемісті болса, биылғы жыл одан да жемісті болсын деп тілейміз үшін. Жақсылық, жақсы жаңалықтарыңыз көп болсын. Шығармашылығыңызға тек қана табыс тілейміз. Ардақты ағайын, бүгін біздің студиямызда қонақта болған Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі, құрмет орденінің иегері, Қазақстан композиторлар одағының мүшесі, әнші композитор Гүлнәр Дәукенова ханым. Алғысымызды білдіре отырып, әрі қарай әуезді мен... Сіздерге де көп рахмет. Рахмет. Әрі қарай әуезді мен жалғастырайық.